Бірлік пен бірегейліктің қайталанбас еш елде баламасы жоқ институты Қазақстан Халқы Ассамблеясы. Жалпы республикамыз бойынша Жамбыл жері этностар ең көп шоғырланған аймақ. Қазіргі уақытта облысымызда 87 этнос пен этникалық топ өкілдері тұрады. Бүгінгі таңда ассамблея қайырымдылық пен белсене айналысатын ұйымға айналды. Қайырымдылық десе, ассамблея мүшелері мен жастары ізгілікті іске бірден кірісіп жұмылуға әркез дайын. Елімізде орын алған түрлі табиғи апаттар мен тосын жайларда ұйым мүшелері көмек қолын созудан іркіліп қалған емес. Бұл туралы баспасөз брифингінде айтылды. Өздеріңізге белгілі наурыз айының соңында еліміздің батыс өңірінде су тасқыны орын алып, әлі де жағдай талмай тұр. Бұл әрине барша қазақстандықтар үшін ауыр жағдай. Осы орайда Жамбыл облысы Қазақстан Халқы Ассамблеясының құрылымдары, этномәдени бірлестік өкілдері, аудан және қала тұрғындары, облыстық мәслихат депутаттары, облыстық білім және жастар саясаты мәселелері басқармалары мен кәсіпкерлер жұдырықтай жұмылып, төтенше жағдайдан зардап шеккен азаматтарға көмек көрсетуге бағытталған жүректен жүрекке акциясы белсене атсалысты. Бірінші сәуірден бастап Достық үйінде және Дауруш ата мешітінде гуманитарлық көмек жинау пункттері жұмыс істейді. Ақшалай аударымдар үшін арнайы счет қарастырылды. Жалпы апат болған аймаққа Жамбыл облысынан барлығы 56 миллион 688 теңге көмек көрсетілді. Халық даналығында жұмыла көтерген жүк жеңіл деген сөз бар. Қиын қыстау уақытта қолын келгенше қолдау көрсетіп жатқан жандарға алғысымыз шексіз. Мұндай қайырымдылық шаралар тасқын қауіп сөйлегенше жалғасын табатын болады. Баяндамашы өз кезегінде күні бүгінге дейін атқарылған жұмыстарға да тоқталды. Мәселен, Жамбыл облысы Қазақстан Халқы Ассамблеясының ассамблея жастары республикалық қоғамдық бірлестігі өнер тұрғындарымен бірлесіп, азық-түлік, жаңа киім, тұрмыстық керек-жарақтардан тұратын гуманитарлық көмек жинады. Оның құны 7 миллион 860 мың 450 теңгені құраған. Тахмина Дәлібжан, Аслан Қожахметов, Азамат Пескенов, 77 News.